челлендждің елі тоғызыншы күн абай атамыздың өлеңі көзінен басқа ойы жоқ адамның надан пендесі сонда да көңілі тышақ тоқ жайтан қайқаң әрнесі білмейсің десе жүлікпе, дейді дағы тәңірісі бәрінен бірі бөлек пе әділ пендесі жүректің көзі ашылса хақтың түсер сәулесі іштегі кірді қашырса адамның хикмет кеудесі наданның көңілін басып тұр қараңғылық пердесі ақылдан бойы қашық тұр ойында бірақ шаруасы кітапты молда теріс оқыр дағардай болып сәлдесі мал құмар жаны бек соқыр бір күттен бед кемжесі жүректе айна болмаса сөз болмайды өңгесі тыңдаушың қанша көп болса сөз қарлық кем кісі